Өткен іске өкінбеу керек. Өмірден алған соққылардың бәрі маңызды емес. Маңыздысы біздің еш нәрсеге мойымай, алға қарай ұмтылып, өмір сүріп келе жатқандығымыз. Өкінбеймін өмірге босқа келген екем деп, өкінемін бір күнде түк бітірмей кетем деп. Көп сөйлеген адам көп жаңылады. Көп жаңылған адамның ұяты азаяды. Ұяты аз адамның тақуалығы аз болады. Тақуалығы азайған адамның жүрегі өледі. Жүрегі өлген жан тозаққа кіреді. Бір көрген жанды досым деп санау уақыт өте келе опық жегізуі мүмкін. Сырын білмейтін жанға сырыңды жаю үлкен қателік. Ақ көңіл адамды арам адамдар жағалағыш келеді. Олардың мақсаты біреу ғана. Біреулер келіп жатады, біреулер кетіп жатады. Өмір деген қонағы үзілмейтін үлкен үй ғой. Сол үйдің бір қонағы болғанымызға тәубе дейік. Жүрек ол есік емес, кез келгенге ашыла беретін. Сезім ол шуақ емес, күн болып шашыла беретін. Қадір ол жер емес, тапталып басыла беретін. Бақыт ол такси емес, шақырсаң қасыңа келетін. Сұрау керек Алладан денсаулық, пайғамбардан шапағат, қадырдан бата, аңшыдан сыралғы, сырқат жанның көңілін, қарттың қал жағдайын, жетімнің жай-күйін, саудың амандығын, ағайынның бүтіндігін, олжадан тәбәрік, қонақтан бұйымтай. Тілеу керек барға тәубе, жоққа сабыр, ауырға төзім, жақсылыққа алғыс, болашаққа сенім, жетістікке шүкір, өткенге салауат, қалғанға береке, басқа амандық, денге саулық. Осындай тағылымнан соң қазақ болып туылғаныңа мақтанбай көр. Іздесе әңгіменің бір тұздығын, көрмейді жақсылығын жор тізгінің. Өзіңнен басқа адамды жамандарда босата саласың кеп тіл тізгінін. Пәленше бүлдірді деп сонау жолы қиясың мақтан үшін обалға оны. Десең де кімді жаман ар жағында, дегенің мен жақсымын одан гөрі. Адамдай от үрлеген көсеп шоқтан, жан болсаң ғайбат айтып өсек соққан. Кімді айтсаң соған сауап аударасың, мәңгілік өмірдегі есепшоттан. Алсаң да мінін айтып кімді сынға, өлген соң сауап таппай шын қысылма. Ең қатты жек көретін адамыңа ең құнды затты беріп жындысың ба? Бетке күліп сыртыңнан жамандаған, сүрінсең сырттан қарап дараңдаған. Бұл заманда қасқыр болып жүру керек, әйтпесе аямайды адам да адам. Бастыққа не қылсаң да жаға алмаған, қалтаңнан ақша тілеп жылаңдаған, не болса да есте сақта, ей бауырым, бұл заманда аямайды адам да адам. Заман дұрыс жағына аға алмаған, тым құтырып бара жатыр бастық ағаң. Ақша көрсе соттың да көзі жанып, қалталыға күнәні таға алмаған. Қоржыны ашық-шашық салаңдаған, тарыдай шашыраңқы қазір заман. Әділдік аз, бұл заманда байқамасаң, жан ашытып аямайды адам да адам. Дастарханға екі жерден май қойып, екі жерден кәмпит қойып, бауырсақты шашып жіберіп кең пейілмен қонақ күткен қайран заман-ай. Сынбау керек, қиындыққа қисайып, сынбау керек. Шаршатады бірақ көз жұмбау керек. Қандай сынақ кез болса да әлсіремей, өзін өзі әрбір адам шыңдау керек. Сені алға жетелейтін таңдау керек. Таңдауды да жүрегіңмен тыңдау керек. Мына жалған өмірде қиындық көп, жарты жолда шаршадым деп қалмау керек. Ақыл керек, ақмақ болмау керек, жақсылыққа өзіңді жолдау керек. Өзгенің көмегіне жүгінбейтін, өз-өзіңе Сенімді қолдау керек. Әрбір жанның кесілгенде кіндігі, өмірінің түріледі түндігі. Адам деген қаламсапқа ұқсайды, қызмет еткен таусылғанша тірлігі. Тырысайық жақсы нәрсе жазуға, қадірменді қара жердің тұрғыны, не жаздым деп өкінбеген жақсы ғой, ғұмыр зия таусылғанда бір күні. Шіркін, өмір қызығымен өтіп жатса, бүгін көрген қызығың ертең басқа. Бірде шаттық, бірде мұң араласпа, не берерін білмейсің жұмыр басқа. Балалықтың күндерін еске алып, жас келген соң бір Аллаға табынарсың. Бірі дос, бірі бауыр қарындасың, іздегенде жандарынан табыларсың. Жүрсек те алыс жерде, ұмытпаңдар, жұптарың ешқашанда жазылмасын. Сана берсін бір Алла ұрпағыңа, тек жақсылық тілерім достарыма. Бұл өмірде тек әділдіктің ізі қалған, түзу болсын жолымыз біздің салған. Қайран күндер демекші кешегі ағаң, бұл өмірдің бірі шын, бірі жалған. Бір науқас жан өмір бер деп мәрт Алла жаратқанға жалынады әр таңда. Бір сау адам дүниеден бас кешіп, өлгісі кеп жүгіреді арқанға. Бір бай адам ақша шашып бекерге, апта сайын қыдырады шетелге. Бір жақыбай тарығады теңгеден, тиын таппай қара нан мен шекерге. Бір аналар анадан ол садаға, сәбилерін лақтырады далаға. Бір отбасы барын жұмсап шашылып, өмір бойы зар болады балаға. Аз ғұмырда бір мұңайған, бір күліп, кімнің жайын жатыр дейсіз, кім біліп? Түсінгенім, біреу үшін арзан бақ, біреу үшін баға жетпес құндылық. Жылайсың кейде, күлесің, тоқтатпа өмір кемесін. Ащының дәмін татпаған, тәттіні қайдан сезесің? Өмір солай мұңайтып жылатады, биікке әкеп қайтадан құлатады. Шаршадым деп өмірге сын айтпаңыз, өмір ғой қайта көктеп бүр атады. Шыдамды бол, сынақты көтере біл, шыдамдыны Аллам да ұнатады. Білесің ғой, себелеген жауыннан соң бұлты кетіп қайтадан күн атады. Шаршадым деп тағдырға сын айтпаңыз, қиналдым деп ата-ананы мұңайтпаңыз. Қанша жерден қиналып құласаң да, шүкір деумен өтсінші күн аптаңыз. Үміт үзбе тәңірден не болса да, ей Аллам, сенген жанды жылатпаңыз. Жақсы адамды бұл Алла көп сынайды, қиналдым деп көз жасыңды бұлатпаңыз. Сіз сүрген өмірге де жетпеген көп, сабыр деумен өтсінші жыл аптаңыз. Табығып кейде өмірден мынау түңілсем, орнынан тұрып, шалынып қайта сүрінсем, кінәлап мені сын атпа маған, өтінем, ішімде жатқан білмейсің сырдың бірін сен. Шарықтап барып, қалықтап қайта құласам, тағдырға налып сол бір сәт тағы жыласам, жасық екен деп жазғыра көрме өтінем, себебін айтам, өзімнен келіп сұрасаң. Қамығып кейде томаға тұйық боп қалсам, ойыммен сол сәт алысып жүрем ақ сарсаң. Жақтырмай жүр деп мін артпа маған тағы да, білерсің жайды, сырымды менің ақтарсаң. Осылай айтсам, сөзіме құлақ түрерсің, қолдарсың, әлде түсінбей сырттай күлерсің. Жанымды менің жүрекпен мендей сезініп, мен болып өмір сүре алсаң ғана білерсің. Дұшпандарым аман болсын, бір күні алдыма келер. Өтірік достарым аман болсын, өтірік болса да қасымда жүргендері үшін. Көре алмайтындарға ризамын, мені өздерінен жоғары санаған үшін. Өсекшілерге ризамын, менің өміріме қызығып, өсекке айналдырған үшін. Нағыз достарыма ризамын, жұбатқаны үшін. Ата-анама ризамын, өмір сыйлағаны үшін. Аллаға ризамын, Қасымдағы адамдардың шынайы бет бейнесін танытқан үшін. Құрметті көрермен, ана тіліміздегі арнаны қолдай отырыңыздар. Қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Аман сау болыңыздар.